Бүгін сіз әлемдегі ең қорқынышты қуыршақ туралы білетін боласыз. Және шындығында ол ондай қорқынышты емес. Бәріне сәлем. Сіз қуыршақтан қорқасыз ба? Мүмкін иә, мүмкін жоқ. Психология саласының профессоры Фрэнк Макэндрю айтуынша ең қорқынышты және дене тітіргендіретін хоббилардың бірі бұл қуыршақтарды жинау. Иә, ондай адамдар да бар екен арамызда. Солардың бірі Кэтрин Риддик. Бірақ ол кісі тек ішіне жын шайтан кіріп кеткен деген сияқты қуыршақтарды сатып алады екен. Ол кісі ол қуыршақтармен сөйлеседі екен. Мүмкін олар да оған жауап беретін шығар. Елестетіңіздерші, айнала қап-қараңғы бөлме, тура сіздің алдыңызда бір қуыршақ тұр, сізге қарап, бірнеше секундтың ішінде ол ләм деп сөз қатса, сіздің реакцияңыз, сіз либо қатып қаласыз, талып, немесе айқайлап шығып кетесіз. Кім біледі? Жарайды, бұл кіріспе дәріс болды. Бүгін біз бір қуыршақ туралы айтатын боламыз. Оны бәрі әйгілі және қорқынышты қуыршақтардың бірі Аннабель. Бұл қуыршақ туралы фильм ең бірінші «Заклятие» фильмінде түскен болады. Она хотела жить с нами, вселившись в куклу, и мы ей разрешили. Но потом стало хуже. Біз негізі шын оқиғаға негізделген фильмдерді жақсы көреміз. Бұл фильмде кинорежиссерлардың айтуынша шын өмірден алынған дейді. Бірақ мұны айтпастан бұрын шын мәнінде бұл оқиғада не болғанын анықтап көрейік. Бұл оқиға 1970 жылы бір ана өз қызына қуыршақ сыйлайды. Және ол қуыршақты ол кәдімгі магазиннен емес, яғни Second Hand деген магазиннен сатып алады. Second Hand деп отқанымыз бұрын пайдаланылған тауарларды сататын магазиндер желісін айтамыз. Және біраз уақыттар өткеннен кейін ол қуыршақта біртүрлі өзгерістер пайда болады. Яғни ол қуыршақты үйдің әр жерлерінен таба бастайды, және де кейде ол қуыршақтың қасынан запискаға жазылған хаттар таба бастайды. Сосын бұл кісілер бір медиумнан көмек сұрайды. Ол медиумның айтуынша, оның ішінде Аннабель Хиггинс деген есімді қыз бұрынғы иесі бар дейді. Көп ұзамай бұл қорқынышты қуыршақ әйгілі зерттеушілер Эд және Лоррейн Уоррен деген кісілерге береді. Олардың айтуынша бұл қуыршақ өз кезінде адамдарды жарақаттап, кейде өлтірген деп мәлімдеме жасайды. Интернет желісінде тек осы оқиғана бар. Енді шын негізінде қуыршақтар қашан пайда болған туралы айтайық. Ең көне қуыршақ деп 26 000 жыл бұрын жасалынған, яғни бұл Чехияда табылды. Ол мамонт сүйегінен жасалынған. Әрине кейінірек бүкіл әлемде көптеген басқа жерлерінен көптеген қуыршақтар табыла бастады. Бірақ көп қуыршақтарды кезінде бір ритуал түрін жасау үшін жасаған. Мынау көріп тұрғандарыңыздай, бұл шабди қуыршақтары. Ол қуыршақтарды марқұмды басқа дүниеге алып жүреді деген сеніммен жасаған. Бірақ Аннабель туралы оқиға өте әйгілі болды. Өйткені оны әйгілі демонологтар Эд және Лоррейн Уорреннің арқасында ол әйгілі болды. Бұл қуыршақты оларға берді. Өйткені ол қуыршақ өз кезінде көптеген жаман нәрселер жасады. Және олар оны ұстап алған кезде, оның ішінде жын шайтан бар деп айтты. Кім біледі, бұл рас па, немесе өтірік па? Өйткені олардан басқа оның ішінде бір нәрсе бар екенін ешкім көрген жоқ. Тек өздері ғана көріп айтты. Тағы бір айта кететін жайт, ол кісілердің өз жеке мұражайлары бар. Мұнда келушілер паранормальный немесе қандай да бір ритуал кезінде пайдаланған заттарды көруге болады. Және онда шынымен де әйнек қораптың ішінде орналасқан Аннабельді көруге болады. Және сыртында үлкен табличкамен ашуға болмайды деген жазу көрсетілген. Енді бұл қуыршақтың фильмдегі түрін көрейік. Жут, қорқынышты, е? Енді шын өмірдегі түрі. Мынадан қалай мынаны жасауға болады? Нет, это пиздёж бессовестно просто. Бұл классикалық Энни деген қуыршақ. Ол мүлдем қорқынышты емес. Сондықтан кинорежиссерлар оны әдейі өзгерткен. Иә,
Бұны білдік. Енді қуыршақтардан қорқу фобиясы туралы айтамын. Қуыршақтардан қорқу фобиясын педиафобия деп атайды. Неге? Жаны жоқ қуыршақтардан қорқамыз. Негізі, мысалға, сіз көршілес бөлмеден шуыл естідіңіз. Яғни, кешкі уақытта. Ол жаққа барып қарасаңыз, тура алдыңызда қуыршақ отыр. Ол онда әрдайым отырған. Бірақ сізге біртүрлі қорқынышты көрініп тұр. Осы жайында 2013 жылы Фрэнк МакЭндрю және Сара Кохенге баяндама жариялайды. Онда қорқыныш бұл ағзамыздың табиғи реакциясы деп атайды. Яғни қандай да бір дүниеден адамға ұқсас манекен заттардан адамның қорғаныш реакциясы. Кто ты? Святой Отец. Да хранит Господь твою душу! Мия, кто это? Я достар, бүгінгі видео ұнаса лайк басыңыздар, достарыңызбен бөлісіңіздер, және де каналға тіркеліңіздер.